Халықаралық республикалық маңызы бар тас жолдар тақтайдай тегіс болғанмен бұл жерлерде жол апаты көбейіп кеткен. Өйткені кейбір жол иірімдері жүргізушілер үшін қауіпті. Сондықтан полиция қызметкерлері жолда қабылдау акциясын өткізуді жөн көрген. Жол сақшылары осылай көліктерді тоқтатып, жүргізушілермен сұхбаттасады. Барар жолда қандай қауіпті жерлер барын ескертеді. Тіпті полицейлер жол жөнекей аяқ суытып, жүргізушілер тынығып алуға болатын аялдамалар туралы ақпарат береді. Ең біріншіден шақыратыным бұл. Ұзақ жолдарда жалғыз автокөлікті жүргізбеу, кезекшілікпен айдайтын өзімен бірге жүргізуші табу, және де уақыт-уақытымен тоқтап, кемпингтерге, басқа да жерлерге аялдама жасап, жуынып алып, өз-өзіне сергіп келу, тоқтамай жүре береді азаматтардың көбісі. Жергілікті полиция қызметі басқармасының бастығы Ардан Асаймағанбетов республикалық және халықаралық маңызы бар жолдарда көлік апаты жиілеп кеткенін айтады. Естеріңізге сала кетсек, осыдан екі күн бұрын ғана Самара-Шымкент тас жолында жан түршігерлік жол апаты болып, бір үйдің төрт адамы қайтыс болған еді. Басқарма басшысы қазір көлік апатының орын алуына себеп болған жағдайлар анықталып жатқанын айтты. Қарау барысында анықталғаны автокөлік, жеңіл автокөлік қаза болған адамдар қарсы бейт бағытқа шығып, соқтығысу сол қарсы бағытта болып отыр. Үлкен жүк көлігімен соқтығысу отыр. Әрине ол тергеумен ары қарай анықталады, басты себебі осылай болып отыр енді. Ол жүргізушінің айтуы бойынша қарсы бағытқа шығып келе жатқан, өзінен өзі бір 20-30 метрде қарсы бағытқа шығып, бұралаңдап келіп соқты дейді. Өйткені ол жүргізуші өз жолағымен жүріп келе жатыр, қарсы бағытқа шықпаған. Керісінше мына жеңіл автокөлік. Осындай бір үлкен бір қайғылы оқиға кездесіп отырмыз. Жалпы жыл басынан бері облыс аумағында 327 жол апаты болып, 57 адам көз жұмған, 446 адам әртүрлі дене жарақатын алған. Жүргізушілер көбіне жылдамдықты шектен тыс арттырып, қарсы бағыттағы жолға шығып кетіп жатады екен. Облыс орталығында 50-ден астам жүргізуші адам қағып кеткен. 5 жаяу жүргінші қайтыс болып, 49 адам жараланып ауруханаға түскен. Раушан Сисенбаева, Алексей Уразов, Тәулік.